Әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін Қостанай облыстық экономикалық сотында рудныйлық шолу дөңгелегі жайлы істі қарай бастады. Оған осы жылдың мамыр айында өңір тұрғындары көп шағым түсірген еді. Және бұл іске тұтынушыларды қорғау қоғамдық бірлестік орталығының өкілдері де назар аударды. Бәрі де жел тұрса болды, айнала бастайтын кабинкалардан бастау алды. Енді өз жалғасын сот залында тапты. Тәуелсіз сараптама нәтижелері жайлы толығырақ алдағы бейнематериалда. Біз бірнеше рет рудныйлық шолу дөңгелегі жайлы айтқан болатынбыз. Ол жерде екпінді жел әсерінен кабиналары айналып жатады. Қазіргі кезде ол облыстық сот шешімі бойынша жұмыс істемей тұр. Әділеттілікті қалыпқа келтіру жұмысын тұтынушылардың құқығын қорғау орталығы жалғастырады. Олар рудный құрылыс бөлімі мен қала әкімінің аппаратына сотқа арыз берген. Екі жақта экономикалық сотта жауап берді. Өкінішке қарай бұл шолу дөңгелегіне құжаттар жоқ болып шықты. Ол қайдан алынғанын ешкім білмейді. Бұл нысан сертификатталмаған және ол экспорт ротацияға істеген зауыт сертификациядан өтпей беріле алмайды. Ал зауыт сертификациядан өте алмайды, себебі ол Қазақстанда емес, тіпті Ресей мен Белоруссияда да емес, дейді Қостанай облыстық адвокаттар коллегиясының мүшесі Олег Матвеев. Мәселе мынада: шолу дөңгелегін сатып алу кезінде мемлекеттік сатып алымдар заңы бұзылған, себебі онда тауарларды тек кеден одағына кіретін елдерден ғана сатып алу керектігі жазылған. Бұл дөңгелекті жасаған зауыттарды атаңыздаршы және бұл зауыт орналасқан жерді айтыңыз. Бұл сұраққа мен де жауап бере алмаймын, бұндай ақпарат жоқ, дейді рудный қаласы әкімі аппаратының заң бөлімінің бас маманы Санат Исмағамбетов. Рудный құрылыс бөлімінің жағында 2018 жылдың 20 қыркүйегінен 27 желтоқсаны бойынша аттракционның монтаждық жұмыстарын жасаған мердігер ұйым сөз сөйледі. Аталмыш шолу дөңгелегі Қытайда өндіріліп, Рудный қаласына қойылған. Аталмыш дөңгелекте жасалушы жайлы құжат бар, қауіпсіздік ережелеріне сай екендігі жайлы сертификаты да бар, эксплуатацияға берілу актісі де бар, дейді Алатау Горстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің заңгері Александр Гаврильчик. Алатау Горстрой заңгері шолу дөңгелегінде болған оқиға барысында ол тестік режимде жұмыс істеп тұрғанын айтты. Айтпақшы, рудный басшылары дөңгелекті сатып алып, жеткізіп және орнату үшін 334 миллион теңгені бюджеттік ақшадан жұмсаған. Мен сізге дөңгелек бағасын айта алмаймын, себебі бұл коммерциялық құпия. Кепілдік мерзімі зауыттан берілмеді, ешқандай кепіл жоқ. Үш жыл жұмыс істеу үшін кепілін мердігер ұйымның өзі беріп отыр. Алдын ала құрылыс бөлімі мен Надежда С фирмасының арасында дөңгелек техникалық бақылауын жүргізу керегі жайлы келісімшартқа қол қойылғандығын айта кету керек. Оның директоры Владимир Семеновтың айтуынша, қателікті жібермегісі келгендіктен себепті олардың арасындағы келісімшарт бұзылған. Оны элит эксперт кәсіпорнына ауыстырған. Одан бөлек алдын ала Ресейден аттракцион сатып алу жоспарланған екен. Қытайда құрылыс нормаларымен дайындау басқалай. Волгоградтық дөңгелекте электр қолптармен радио байланыс болды, дейді Надежда С жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Владимир Семенов. Іске тәуелсіз сарапшыны да қосқан екен. Нақты 18 метр биіктікте қызыл кабина дөңгелектің созылуы негізіне соғылып, оның жұмысының бұзылуына алып келген. 42 метр биіктікте ол вертикалды тұрды. Ауырлық күші ауып кеткен, есіктің жабылуы бұғатынан шығып кеткен. Ауырлық күші мен кабинаның жеке күші әсер етіп, кабина өзінің өсі бойынша айнала бастаған. Бұл бақылаусыз қозғалыстар еді, яғни ол салбырай бастаған, дейді тәуелсіз сот сарапшысы Владимир Сорокин. Операторлар аттракцион есіктерін неге жаппағандығы және қатты жел кезінде оның жұмысын неге тоқтатпағандығы белгісіз, себебі қазіргі кезде олардың ешқайсысы жұмыс істемейді. Қостанай облысының тас жолдарының біріндегі жол апат оқиғасында бірнеше адам жапа шекті. Түн мезгілінде шағын автобус мен трактор соғылыпты. Осы жайлы және бірнеше апта бұрын жоғалып кеткен адамның денесі табылуы мен полиция қызметкерлері үй қаруларын тексеру барысында қандай тәртіп бұзушылықтарды анықтайтыны жайлы толығырақ алдағы бейнематериалда. Қостанай облысының тас жолында шағын автобус мен трактор соқтығысы барысында 9 адам жапа шекті. Жол апат оқиғасының зардабы көрсетілген бейнежазбаны бізге куәгерлер жолдады. Облыстың полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, 19 шілде күні шамамен түнгі 3 кезінде Алтынсарин ауданының Алматы-Екатеринбург автокөлік жолында 65 жасар жүргізуші Мерседес автокөлігін басқарып келе жатып, Қостанай бағытында МТЗ 80 тракторымен соғылған. Жол апат оқиғасының нәтижесінде 9 адам дене жарақаттарын алды. Оларды қарау үшін аудандық ауруханаға жеткізді. Анықталғандай, Қарасу ауданынан облыс орталығына келе жатқан аниматорлар мен Эстель Қостанай балет шоуының әртістері зардап шекті. Ұжым басшысы Светлана Бабичтің айтуынша, олардың әріптесі аниматор қатты жапа шеккен. Оның көк бауырына ота жасалыпты. Ал балет әртістері терезе жарықшақтарына зардап шеккен. Олардың жаралары тігіліпті. Жол көлік оқиғасы бойынша Алтынсарин аудандық полиция бөлімінде тергеу жүргізіліп жатыр.
Бір жарым ай бұрын жоғалып кеткен Рудный азаматының денесі табылды. 28 жасар Дмитрий Плескан қаза тауыпты. Естеріңізге салар болсақ, 3 маусым күні ол үйінен дүкенге шығып, сол күйі оралмаған. Бұған дейін өткен жылдың 42-нен бастап жас жігіт Ресейге барып, металл конструкцияларды дайындап жұмыс істеп жүрген. Жоғалудың алдында ол үйіне кезекті іссапардан келген. Дмитрийдің денесі табылғаны жайлы ақпаратты бізге оның өгей әкесі Александр Мартыненко растады. Оның айтуынша, оның денесі Ұзынкөл ауданының суаттарының бірінде табылғаны жайлы отбасыға полиция қызметкерлері хабарлаған. Туыстары қаза тапқан адамның денесі танып, оның денесінде зорлық өлімдерінің белгісі бар екендігін айтады. Облыстың полиция департаментінің баспасөз қызметінде хабарлағандай, оны өлтірді деп 19 және 28 жасар екі күдікті анықталған айтады. Орын алған сөздік кикілжің барысында олар жапа шегушіге көптеген соққы жасаған. Қылмысты жасыру мақсатында олар денесін алып шығып, Ұзынкөл ауданындағы өзенге Дмитрий Плескан денесін батырып жіберген. Тергеу жүргізіліп жатарам сараптама белгіленді. Қостанай облысындағы қару қожайындары өз қаруларын қажетті сақтау ережелері жайлы ұмытып кете береді. Бірнеше жыл бойы қару және қалаларда газ пистолеттерінің қожайындары үшін міндетті шарт үйдегі немесе қару сақталатын жердегі сейфтерге сигнал жабдығын орнату болып табылады. Ең қолжетімді және полиция ақпараты бойынша ең танымалы GSM сигнализациясы болып табылады. Ол қожайынға қорғалған аумаққа біреудің кіргені жайлы SMS немесе ұялы телефонға қоңырау арқылы хабарлама береді. Бірақ анықталғандай барлығы бірдей сигнализацияға назар аудармай, кейін қаруларынан айырылып қалып жатады екен. Қызметкерлер сақтау ережелерін тексерген кезде олар сейфті ашқанда SMS келмей, телефонда қоңырау болмаса сигнализация дұрыс емес деген сөз. Негізінде қожайындар егде жандары, олар назар аудармайды. Сол себепті олар сигнализация бар деп ойлайды, ал оның жұмыс істеп тұрғандығына олар көңіл бөлмейді дейді. Қостанай ішкі істер басқармасының азаматтық және қызметтік қару айналымын бақылау бойынша бөлімше басшысы Елена Семиволова. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмам. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.